Ассаламу алейкум. Бейсенбідегі жаңалықтар легімен танысып болыңыздар. Отбасы банкі салымшылар алдында ойына келген істей береме? Уәдесінде тұрмай тұр, соны тоқтатылуын біз талап етеміз. Шаңырақ бағдарламасына қатысқан азаматтар не деп наразылық білдірді? Осы службада жұмыс жасайтындар да қарсымыз. Жарты миллионнан астам жалақы алатын депутаттар кімдер үшін Аяз ата мен Ақшақар болар? Өзім Аяз ата болып келем, қасымда жолдасым Сегурочка болады. Министрлер жаңа жылды қайда қарсы алады? Талай демалатын нелер бар. Ал қарапайым халықтың жаңа жылы қалай өтпек? Ендігіде жол белгілері, жарнама, нұсқаулар мен ас мәзірін орыс тілінде жазу міндеттемес. Бұл қазақ тілінің мәртебесін көтеру ме? Бізде қазақша мәзір ашылғалы бері бар негізінде, бірақ көп сұранысқа ие емес. Біз осы өз тілімізді өзіміз менсінбей жүрген жоқпыз ба? Аяжан Еділеван аяусыз өлтірді деген күдікті өз қылмысын мойындады ма? Бүгін соңғы сөзінде сотталушы марқұмның туыстарынан кешірім сұрады ма? Бұдан былай жарнамалар, кәсіп нысандарындағы мәтіндер, жол белгілері тіпті мейрамхана, дәмханаларда ас мәзіріне дейін тек қазақ тілінде жазу міндеттеледі. Оларды орысша немесе басқа тілдерде жазу аса қажет жағдайда ғана рұқсат етіледі. Мұндай міндеттемені президент Қасым-Жомарт Тоқаев заңмен бекітті. Алматы қаласындағы бұл мейрамханада тиісті заң шықпастан ас мәзірі үш тілде дайындалған екен: қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде. Алайда келушілердің көбі қазақ тіліндегі мәзірді сұрай бермейді, дейді мейрамхана қызметкерлері. Сондықтан да мемлекеттік тілдегі ас мәзірі ашылмаған күйі тұр. Тек егде жастағы адамдар ғана қазақ тілінде жазылған мәзірді беруін өтінеді екен. Оның өзі өте сирек болатын көрінеді. Бізде қазақша мәзір ашылғалы бері бар негізінде, бірақ көп сұранысқа ие емес. Барлығына сол стандартын орысша меню береміз. Бұл сұрап жатқандар көп емес. Жаңа заңға сәйкес жол белгілеріндегі жазбаны, сондай хабарландыруларды, жарнаманы, прескуранттарды, баға белгілерін, мәзірлерді, нұсқауларды және басқа да көрнекі ақпараттарды тек қазақша жазу міндеттелмек. Ал жазбаның орыс немесе басқа тілдердегі аудармасын тек қажет жағдайда ғана жазуға болады. Бұл өзгерісті қарапайым тұрғындар қолдайды. Көпшілік енді осы бастама тек мәзірден әрі аспай қалмасын деген пікірде. Басқа жерлер бар ғой. Орысша түсінбейсің кейде, не жеп жатқаныңды, не ұғып жатқаныңды. Мәзір мескектелмеу керек. Бұны сол балық басынан шіретті. Кеше көріп отырмыз осы. Биыл 2021-дің басында анау не берген кезде, жаңағы ант берген кезде таза енді, күлкілі енді. Тіл білімі институтының мамандары қазіргі қоғамда көпшілік өзге тілді сән көріп жүргенде бұл заңның бекітілгені дұрыс болды, дейді. Айтуларынша, жаңа заң мемлекеттік тілдің мәртебесін көтереді. Дүйім қазақ жұртын қуантатын шешім, алайда біз мәселенің екінші жағында ескеруіміз керек болады. Кирилл жазуының аясы жан-жақты тарылып бара жатқан кезде, бұл ақпарат былай кирилл жазуында бір ғана қазақ тілінде тұрса, бұл әрине қолайсыздық тудырады. Біздің шетелдік қонақтарымыз бар, туризм бар, қанша дегенмен бізде әлде болса қазақ тілін сөйлей алмайтын, пайдалана алмайтын да әлеуметтік қабатымыз жоқ емес. Ал бұл заңды жүзеге асыруды мемлекеттік органдар жүйелеп қолға алу керек, дейді мамандар. Абай Нұржанұлы, Рахымжан Ысқақов, Информ бюро. Алматыда мемлекеттік бағдарлама мен үй алуға кезекке тұрған 20-дан астам адам конкурс бірнеше рет шегеріліп келеді деп отбасы банкінің алдына жиналды. Желтоқсанның басында өтуі тиіс конкурс оның ішіне кейіннен 28-ге енді міне қаңтардың соңына ауыстырылып отыр. Шыдамымыз бітті деген азаматтар байқау тезірек өткізбесе жалғалып отырған пәтерге төлейтін ақшамыз да таусылды, дейді. Ал отбасы банк мамандары конкурстың кейінге шегерілуінің себебін жүйедегі ақаумен байланыстырып отыр. Отбасы банкке жиналғандардың дені шаңырақ бағдарламасымен өтініш берген бюджеттік қызметтегі жандар. Армандаған пәтерлеріне кезекке тұрып, арзан пайызбен үй алуға үміттеніп едік, оның өзін созып жіберді, дейді. Сондықтан жиналғандар конкурстың жаңа жылдан кейінгі уақытқа шегерілуіне түбегейлі қарсы.
осы службада жұмыс жасайтындарды қарсымыз. Өйткені біз бұл үйді қаншама күттік, біз бір емес бірнеше конкурстар қатысып келе жатырмыз, бірақ ешқайсынан өте алмай келе жатырмыз. Біздің қазіргі жан айқайымыз осы конкурсты тоқтатылсын. Наразымыз, біз жаңағы брондаудың тоқтатылу күнінде отбасы банк уәдесінде тұрмай тұр. Соны тоқтатылуын біз талап етеміз. Банк қызметкерлерінің сөзінше конкурсты кейінге қалдырудан басқа амал жоқ. Өйткені жүйеде қателер туындаған. Құжат өткізу барысында бір ғана адамның өтінімі қабылданбаса, жүйені толық қайта қалпына келтіру керек. Ал оған уақыт қажет дейді мамандар. 4 отделение бар, жұмыс істеп жатқан. Және де 20 консультационных центрымыз бар. Инстаграм страницамызда біздің директқа да жазып жатыр клиенттер. Солардан алған ақпараттар бойынша қазір жұмыстар жүргізіп жатыр. Отбасы банктің басқарма төрайымы ең бірінші кезекте көп балалы, мүгедек бала асырап отырған және толық емес отбасыларға басымдық беріледі дейді. Тұрғын үй заңы бойынша солай екен. Бір айдың ішінде біз жүйені толықтай автоматты түрде жұмыс істейтінде етіп жасаймыз. Тізімнің барлығы сол жерде көрініп тұрады. 31 қаңтарда осы 1666 пәтер иелеріне беріледі. Қазірдің өзінде осы 1666 пәтерге 4000-ға жуық адам үмітті. Енді шаңырақ және бақытты отбасы бағдарламалары арқылы өтінім берген адамдарда қаңтардың 31-іне дейін күтуден басқа амал жоқ. Өмір Серікбекұлы, Ринат Абулхаиров, Информ бюро, Алматы. Бүгін сенат депутаттары осы жылдың соңғы отырысын өткізді. Журналистер мереке алдында қиын сұрақ қойып қинай қоймас деді ме? Әйтеуір микрофон көрсе асыға жөнелетін сенаторлар бүгін парламент кулуарында тілшілерді өздері іздегендей көрінді. Тіпті аяз ата ақшақар болып жаңа жылды айрықша қарсы алатындарын да айтып берді. Халық қалауларының басым бөлігі баршылын туған туыстармен бірге дастархан басында қарсы алмақ. Ал жаңа жыл күні аяз атаға айналатын депутаттар да бар. Жаңа жыл бұл отбасының мейрамы ғой, сондықтан әрқашанда өзімнің отбасымда немерелерімнің қасында қарсы аламын. Өзім аяз ата болып киінемін, қасымда жолдасым Сегурочка болады. Сонда екеуміз жылда осылай қарсы аламыз, сыйлықтарымызды алып қоятын немерелерге. Биылғы жаңа жылдық мерекені демалыс орындарында қарсы алатын депутаттар да жоқ емес. Сенатор Динар Нүкетаева барыс жылын отбасымен бірге Бурабай демалыс орнында қарсы алуды жоспарлапты. Бірақ үнемшілмін, ысырапшылдыққа жол бермеймін дейді. Дастарханда түнгі 12-де жаңағы қаз пісіреміз, енді Алматының апорты болады дастарханымызда, бауырсақ пісіреміз, балаларға тәтті дәмді тағамдар жасаймыз. Кейбір депутаттар туған жерлеріне кетуге асық. Мәселен, Сүйіндік Алдашев туған өлкесіне жол жүрмек. Жаңа жылда өзімнің өңіріме барамын. Сапарға, Маңғыстау облысына барамын. Сіздерді құттықтаймын жаңа жылмен. Депутаттар барыс жылында пандемия аяқталып, қалыпты өмірге қайта келсек деген тілектерін де білдіріп жатты. Сенатор Айгүл Қаппарова жаңа жылдық мәзірді әлі жоспарлап үлгермеген, алайда мерекелік көңіл-күйі көтеріңкі болсын деген тілегін айтуға асықты. Денсаулық тілеймін халқымызға, елімізге. Маскасыз өмір сүрсек, жаңағы эпидемиялық ахуал тұрақталса әлем бойынша деген тілек. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбіт Атамқұлов өткен жылда шешілмеген мәселелердің болғанын айтып, келер жылдан үмітім көп дейді. Ал мейрам қарсаңында қарбалас көп деген министр асыға жауап берді. Бізде демалыс жоқ, соңғы мен еш жаққа шықпаймын. Көп болса мына алыс емес, мына жерде бір талай демалатын нелер бар, кешендер бар, барамыз сол. Өткен жылға өкпе жоқ, келер жылдан үміт көп. Депутаттар жаңа жылда атқарылар іс, бағындырар белес көп дейді. Лайым солай болғай. Бақыт Нұрбейсенбай, Дидар Елеуов, Информ бюро, Нұрсұлтан. Ал балабақшалар мен білім беру мекемелерінде жаңа жылдық шараларға шектеу қойылғалы бері ақылы аяз атаны үйлеріне шақыратындар көбейген. Содан болар қазір мұндай қызмет ұсынушыларға кезек төгіп, бағада қымбат. Аяз ата ақшақардың 20 минутты құттықтап шығуы 15 мың теңгеден басталады екен. Карантиндік шараларға байланысты балалар биыл да жаңа жылдық шарадан қағылды. Дегенмен ата-аналар үйлеріне аяз ата мен ақшақарды жалдап, көңілдерін аулауда. Ал мұндайды қалтасы көтермейтіндер орталық алаңдағы шыршаны қызықтап, фотоға түсумен шектелді. Көңілсіз өте жаман болды, маған ұнамады. Бұрынғы кезде жақсы болды. Да, было, но был чай пить. Только чай пить, то есть Дед Мороза не было? Нет, не было. Хочется, чтобы, ну, Дед Мороз и Снегурочка здесь были. Чтобы немного получше было Новый год этот. Без карантинов.
что никогда не болели. Балаларына ерекше шаттық сыйлақсы келетін ата-аналар үшін қазір жарнама сайтында Аяз Ата мен Ақшақардың түр-түрі кездеседі. Олар қажет болса қалаған тіліңізде балаларыңызды құттықтап шығуға дайын. Бірақ мұндай ермек арзан емес. Үйіңізге тек 20 минутқа кіріп шыққан үшін ең кемі 15-20 мың теңге аралығында ақысын алады. Жалдамалы Аяз Атаның бірі Абзал Жамбыр. Биыл ол тапсырыстан қолы босамай жатқанын айтады. Аяз Ата рөлін ойнау өте қызықты. Балдарға шоу программа бар, ойындар ойнатамыз. Және де заказ 15 мың теңгеден жарты сағатқа басталады, 30 минутқа. Кешкісін корпоративтерге солай жарты сағат, немесе 20 минут солай, 15 мың теңгеден басталады барлығы. Сенбі жексенбі күні заказдар көп. 31-і босамаймыз. Аяз Ата қызметін ұсынушылар барлық карантиндік шараларды сақтауға тырысатынын айтады. Дегенмен тапсырыс берушілердің көбі бұған назар аудармайды дейді. Себебі олардан ПТР тесті мен екпе алғандарын растайтын паспортты талап еткен жан болмапты. Дина Сапарқызы, Информбюро. Дәл осы жаңа жылдық дастарханға барымызды аямай қойып, көл көсіретіп жаюға тырысамыз. Қазір дүкендердің кассаларында ұзын сонар кезек. Жаңа жыл түні тойып тамақ ішкен дұрыс па? Қандай тағамдардан бас тартып, нен тұтынған жөн? Мереке алдында диетолог кеңесін ұсынсақ. Жұбанысовтар отбасы жаңа жылға жыл сайын ерекше дайындалады. Азық-түлікті молынан алып, дастархан үстін жайнатып қояды. Бұл түні үлкен әулетке келетін қонақ та көп. Сондықтан дайындыққа бүгіннен бастап кіріскен. Үйдің келіндері жаңа жылдық дастарханға қойылатын тіске басар әзірлеп жатыр. Ал ертең таңнан қазанға ет асып, аста төк дастархан жаймақ. Қазанда ет асылып, тамақ, беш бармақ беріп, сондай дайындаламыз жаңа жылға. Одан бөлек салат, әртүрлі. Құрылықты, жаңа жебіс шидет дегенде жаңаға қазы қартамыз бар. Бұл уақытта дүкендердің де жұмысы қауырт, дорба-дорба тамақ арқалаған халық көп. Ет асамыз, манты жасаймыз, тауық дегенде. Продукт алып келе жатырмыз жаңа жылға әдемілеп отыруға. Торт, кәдімгі салаттарымызды өз қолымыздан істейміз. Ал диетолог Лаура Батырова майонез қосылатын асқазанға ауыр тағамдарды тұтынбауға кеңес береді. Сондай-ақ жаңа жылдық кеште тамақты тойып ішуге болмайтынын айтады. Мерекелік дастарханды күтіп, күні бойы аш жүруде дұрыс емес дейді маман. Сол үшін таңғасқа ағуызы бар тағам ішу керек екен. Жаңа жылдық дастарханға балықты қосуға болады. Өйткені онда ағзаға пайдалы омега-3 витамині көп. Іркілдекте бұл мерекелік мәзірде көп кездеседі. Мерекелік кеште ішімдікті аз мөлшерде қолдануға кеңес берем. Дегенмен жақсылап тойлағыңыз келсе, энтерсорбент, сорбент секілді дәрілерді ішуге болады. Маман алкогольдік ішімдікті газдалған тәтті сусынмен араластырып ішуге болмайтынын ескертеді. Өйткені алкогольдің қанға сіңуін жеделдетеді екен. Сондықтан диетолог көбірек таза су ішкен дұрыс дейді. Ал мерекеден кейін біраз уақыт аш жүруге кеңес береді. Махаббат Нұржанқызы, Фархат Шатқан, Информбюро, Маңғыстау облысы. Жантақ темен бірге бір сарындағы күндерге ашық түстер енгізіңіз. Бұл түйе түкенек өсімдігінің қайнатпасынан дайындалған сусын. Шөліңізді басатын шай ағзаңызды тазартып, төзімділігіңізді арттырып, иммундық жүйеңізді қатайтады. Ал табиғи өнімдері қолмен жиналады. Тұтынушылардың тосын сыймен жиі қуантатын пиала шайы апта сайын 100 адамға қаржылай сертификат беруді жалғастырады. Жүлде қоры 1 миллион теңгеден асады екен. RG Brands компаниясының ұйымдастырған науқаны қатысу ережесі сіз ойлағаннан да жеңіл. Ендеше 15-ші ақпанға дейін жалғасатын акцияда сіз де бағыңыз сынап көріңіз. Көпшіліктің сүйіп тұтынатын пиала бренді биыл бастаған акциясын келесі жылда жалғастырады. Ақпанға дейін апта сайын 100 қазақстандық қаржылық сертификатқа ие болады деп күтілуде. 15 февраля у каждого покупателя чай. 15-ші ақпанға дейін Сумол дүкенінен шай сатып алған тұтынушылар 10 мың теңге мен 50 мың теңге аралығындағы сомаға берілетін сертификатты ұтып ала алады. Аптасына 130 тігілет. Тәтті пиала шайын іше отырып, сізде қаржылық сертификатқа ие болыңыз. Яғни апта сайын 20 мың теңгелік 25 сертификат пен 10 мың теңгелік 40 сертификат Смол дүкенінен қалаған өнімді алуыңызға мүмкіндік береді. Ал 25 адам ұтып алатын 20 мың теңгелік 30-қа Сулпак дүкенінен кез келген тауар ала алады. Сондай-ақ дәл осы дүкенге 10 адамға 50 мың теңгелік сертификат апта сайын ойнатылады. Жеңімпаздар Смол.кз сайтында кездейсоқ сандарды таңдау әдісімен анықталады. Науқанға қатысу үшін елімізде кез келген Смол дүкеніне кіріп, кемінде 1000 теңгеге мынадай пиала шайын сатып алсаңыз жеткілікті. Бастысы фискалды чекті Смол.кз сайтына тіркеуіңіз қажет және оны жоғалтып алмаңыз.
Истеріңізде болса, елдің сүйікті брендіне айналған пиала шайы жақындағына ұлттық промо науқанын қортындылап еді. Айтулы акция аясында мыңдаған қазақстандық бағалы сыйлықтар ұтып, екі азамат автокөлігі егер атанды. Әйгер Мердөлет, Ринат Абілхайыров, Информ бюро, Алматы. Алматы аралас жекпе-жектен еліміздегі ең ірі промоушынның бірі Найза биылғы жылдың соңғы жарысын өткізді. Алматы аренаға жиналатындар әр ивент сайын көбейіп келеді. Аталған спортқа қызығатын жастардың да сан артуда, өйткені ММА индустриясы қарқынды даму жолына түсуде дейді ұйымдастырушылар. Кешкі төртте басталған шоу 6,5 сағатқа созылды. Басты жекпе-жектің бірі болып саналатын кездесуде жеңген Фаниль Рафиков бұл турнирдің жұлдызы десек те болады. Баспасөз конференцияларында шоу жасай, соған лайық октагонда да өнер көрсетеді. Жанкүйерлердің еркесі қырғызстандық қарсыласын оңай жеңді. Осыған дейін талай дүниелер айтылды. Мен сөзіме жауап бердім. Қарсыласымды сыйлаймын. Бұл шоудың барлығы көрермендер үшін болған. Осы турнирдің тағы бір қызықты жекпе-жегі Асу Алмабаев пен бразилиялық Кайк Аленкар арасында болды. Отандасымыз қарсыласын тым оңай құлатты. Менің күшті жағым ол күресті, бірақ бұл жерде өзімнің универсал байыз екенім көрсеткім келіп, барлық сырымды, қарсырымды осы жерде көрсеттім деп ойлаймын. Найза Fighting Championship турнирі Қазақстанда ай сайын өткізіліп келеді. Ұйымдастырушылардың сөзінше, дәл осындай шоуды шетелде жасау жоспарда бар екен. Көрші елдер, Ташкент, Бішкектерге барғымыз келеді. Енді Дубайда жоспарымыз бар, енді Құдай қаласа көреміз. Бастамашылардың сөзінше, ММА индустриясы елде қарқынды дамып келеді. Осындай найза секілді турнирлерге қатысуға Бразилия, Ресей, Қырғызстан және Өзбекстанның спортшылары көптеп ниет білдіреді екен. Өмір Серікбекұлы, Думан Сүлейменов, Информ бюро, Алматы. Қазақстандықтардың сүйікті Три желания бренді баршаңызды келе жатқан жаңа жылмен құттықтайды. Осы жылы Три желания өзінің жаңа өнімдермен қуантты. Олар дәмдеуіштермен дәмқосарлар, консервіленген жүгері және бұршақ, томат пастасымен көптеген басқа өнімдер. Три желания сіздің жаңа жылдық дастарханыңызға керектінің бәрі. Аяжан Еділеваның өліміне қатысты істе күдікті ретінде ұсталған Рахманберді Төребек сотта соңғы сөзін айтты. Бірақ оның жәбірленуші тараптан кешірім сұраған сұрамағаны белгісіз. Әрі прокурордың судьядан сотталушының қандай жазаға тартылғанын қалайтынын да беймәлім. Сот жабық режимде өтіп жатқандықтан іске қатысты өзге ақпарат берілген жоқ. Дегенмен халықтың үрейін алған қылмыстық іске қатысты сот шешімі ертең сағат 12:30-да жарияланады. Естеріңізге сала кетейік, Аяжан Еділева 19 наурыз күні асқан айуандықпен өлтірілген еді. Марқұмның бөлшектелген денесі екі күннен кейін Алматыдағы көп қабатты пәтерлердің бірінен табылған. Кейін қыздың дене бөліктері қаланың әртүрлі аймақтарында қоқыс жәшіктерінен алынды. Көп ұзамай бұл қылмысқа барды деген күдікпен Рахманберді Төребеков ұсталып еді. Бүгін сөздің шыны керек жобасында көретіндеріңіз. Бұл жыл қандай жаңалығымен есте қалды. Еленсесін түсіріп, қабырғасын қайыстырған қайғылы жағдай көп болды. Сөздің шыны керек көтерген көп мәселе шешімін тапты. Өтіп бара жатқан жылдың өкінішке орай қайғылы сәттері тым көп болды. Бейбіт күнде Байзақтағы әскери бөлімде жарылыс болып 17 азамат үйіне, бала шағасына оралмады. Қайғылы жағдай болған күні өрт сөндіруге кеткен Бауыржан Дәуітбаевтан әлі хабар жоқ. Бүгін ғана редакциямызға жақындары хабарласып, азаматты әлдекімдер құлдықта ұстап отыруы мүмкін деген күдігін жеткізді. Ақбұлақ трагедиясы да биыл бірнеше отбасын жақыннан айырды. Пенжім оқиғасы да биыл болды. Сөздің шыны керек бағдарлама қоғамдағы осындай резонанс тудырған оқиғаларға сараптама жасады. Одан өзге бағдарламада көтерілген кей мәселе шешімін тауып жатты. Көп кейіпкеріміз үйлі болды, кейбірінің өмірі түбегейлі өзгерді.
Байылғы жылдың ең қайғылы оқиғасы Тараз маңындағы 26 тамыз күнгі әскери бөлімнен шыққан жарылыс. Өртті өшіруге барған өрт сөндірушілер, сол бөлімнің өз қызметкерлері бар жалпы саны 17 отбасы қара жамылды. Тағы қаншама жанұя сол жарылыс салып кеткен жараны әлі жазалмай жүр. Өйткені жарылыс салған жарақат төсекке таңып мүгедек болғандар бар. Әлі күнде ұлының өлі тірісінен хабарсыз Дәуітбаевтар отбасының мұңын да өздерінде ешкім түсініп жатқан жоқ. Естеріңізде болса, осы айдың басындағы үкімет сағатында төтенше жағдай министрі әскерилер жарылыс қаупы жоқ деп құтқарушыларға жалған ақпарат берген атап өткен болатын. Енді кінәлілерді сот анықтайтын болады. Өтіп бара жатқан жылдың тағы бір өкініші Алматыда 5 бірдей азаматтың оққа ұшуы. Таңертең жұмысына кеткен алматылық 2 бірдей полиция қызметкері Дархан Сүлейев пен Нұрбол Байғазиев, сот орындаушы Мұрат Әбенов пен 2 бейбіт тұрғының жақындары да биылғы жаңа жылды азаматтарынсыз қарсы алмақ. Естеріңізге салсақ, Ақбұлақ трагедиясында күдікті Игорь Дужнов үйін босатуды талап етіп барған 5 бірдей адамға оқ атқан болатын. Пенжім оқиғасы да бұл болды. Алматы облысы Панфилов ауданына қарасты Пенжім ауылындағы мектепте болған балалар арасындағы төбелестің соңы үлкендердің наразылығына ұласты. Дегенмен сөздің шыны керек көтерген кей мәселе де шешімін тауып бағдарлама біраз кейіпкерлерінің қуанышқа бөленгенін де айтуымыз керек. Мәселен, дәл осы эфирде Жамбыл облысында 5 баласын әкесіне қалдырып, із-түссіз жоғалып кеткен келіншекті тауып балаларына оралуына көмектескенбіз. Әйгерім күйеуімен қосылып көп балалы отбасында 7-ші сәбиі дүниеге келіпті. Байзақтағы жарылыстан бері 4 ай өтсе де әлі күнге Бауыржан Дәуітбаевтан хабар жоқ. Мына сурет бүгін ғана түсірілген. Балаларды құттықтап әкесі жұмыс деген әскери бөлімнен келген әріптестерінен Бауыржанның үштен енді асқан ұлы Ағаділ, Аяз ата, әкемді әкелдің бе деп сұрапты. Мына суреттегідей күні-түні Құдайдан ұлының оралуын жалбарына сұраған анасы мен жақындары Бауыржанның табылатынына әлі сенімді. Ал мына кадрлар естеріңізде болса, сөздің шыны керектің кейіпкерлері Алматыдағы жер асты өткелінде қайыр тілеп, балаларын бағып жүрген анамен шіркеу жағалап, балаларына киіміз деген ананың жайын эфирден көрсеткенбіз. 5 баласымен күйеуінен қашып, пәтер жалдап жүрген жалғыз басты ананың да жайын айттық. Сондай-ақ шудағы әкесінің қолына балаларын қалдырып, жоғалып кеткен келіншекті де эфирден көрсеткенбіз. Қазір бұл кісілердің өмірі күрт өзгерген. Олар өте бақытты. Көрейік. Біздің түсіру тобы үйіне шашу шаша барған бұл баспана Назымгүл Бекмұратованың шаңырағы. Жақындағына шіркеу жағалаған қазақ әйелі репортажының кейіпкері болған Назымгүл апайдың жүзіндегі қуанышпен өзіндегі өзгерісті бірден байқадық. Тағдырдың жазуымен 3 бірдей баласының мүмкіндігі шектелген. 4 баланың анасы осы күнге дейін пәтер жалдап тұрып келген болатын. Өзі әрең жүрсе де мүгедек әпкесінде жалдамалы пәтеріне паналатқан қазақ әйелінің тағдыры тартқызған жүгі жеңілдеп қалғандай. Елге көмек қайырымдылық қоры берген үлкен үйімізде береке орнады, қуанышымыз көбейді деп отыр. Әсіресе көлік қағып, аяғымен басынан жарақат алған үлкен ұлы Нұрсұлтанның қуанышында шек жоқ. Аллаға шүкір, Аллаға шүкір, жайланды. Кен бауырларында қуанышты, анамда қуанышты. Елге көмек қайырымдылық қорына да рахмет. Өстіп баспалан беріп, халқыма, еліме, сіздерге де Ирина Савичанқызы рахмет, сіздерге Алла разы болсын. Ана оның ағасы. Сен сөздің шыны керектің келесі кейіпкері салтанатқа қарекет қоры әперген баспанасына бірінші мәрте келдік. 5 балалы ана 5 бөлмелі үйде бақытты ғұмыр кешіп жатырмыз дейді. Тұрмыс жағдайымыз жақсарды. Бұрынғыдай енді квартирадан демесең қазір өз үйіміз бар, Аллаға шүкір. Қарекет форумы Гүлмира Маханқызының арқасында. Жер асты жолында мүгедек ұлымен бірге қайыр тілеп нәпақасын тапқан келіншектің өмірі де қазір күрт өзгерген. Бұл кісіні де сөздің шыны керек бағдарламасынан көрген Қарекет қайырымдылық қоры 4 бөлмелі үй сыйлаған болатын. Қазір Алматыдағы Бақыт отбасы орталығындағы Ана тілегі қоғамдық қорында жұмыс істейтін келіншек өзі тағдырлас әйелдерге көмектесіп жүр. Қарекет қайырымдылық қорының баспана сыйлады. Соларды жолымда ашты десем де болады. Алла разы болсын, рахмет. Садақа алушылардан емес, енді берушілерден жаңасын қатарына кірдім. Шынын айтсам, қазір енді мен барлық аналарға көмектесем.
Сонымен бір кейіпкеріміз баспаналы ғана болған жоқ, өзіндей өмірде қиындық көрген, тағдыр тауқыметін тартқан көп балалы аналарға көмектесетін, кеңес беретін орталықта жұмыс деп жүр. Ал Салтанат болса, бес баласымен үлкен бес бөлмелі үйде бақытты ғұмыр кешіп жатыр. Кішкентайларын бала бақшаға әзірлеп жүр. Бақшаға барғанда өзі де жұмысқа орналаспақ. Қазір бұрынғы күйеуі де мазасын алмайды екен. Ал балаларына оралған әйгерім болса, бұрынғы күйеуімен қосылғанын айттық. Қазір тағы бір сәби сүйіп, жеті баланың анасы атанды. Шіркеу жағалап балаларына киіміздеген Назым апайдың да жайын көрдіңіздер. Мүмкіндігі шектеулі әпкесі төрт баласымен қайырымдылық қор тарту еткен үлкен үйде тұрып жатыр. Көлік апатынан кейін балдаққа сүйеніп, басынан да жарақат алған үлкен ұлы мен өзін елге көмек қайырымдылық қоры енді емдетеміз деп жақсы жаңалықпен қуантып қойған екен. Шетел асып ем алып жатса, ол жаңалықпен де бөлісетін боламыз. Өткен өмірі қазіргісіне мүлде ұқсамайтын, бақыттан беті бал бұл жанған кейіпкерлерімізді көріп, біз де марқайып қалдық. Ендеше енді есігімізден аттағалы тұрған жаңа жыл әрбір отбасы осындай қуанышпен қарсалсын. Жаңа жыл әр шаңыраққа құт әкелсін. Бүгінгі айтпағым осы. Аман болыңыздар.